Жергілікті бюджеттердің шығыстары 511 миллиард теңгеге игерілді, 29 миллиард теңгеге орындалмады. Аталған өңірлер осы айда чемпиондар болып шығып келіп отыр. Қостанай облысы 99,9%-ке, солтүстік Қазақстан 99,5%, Павлодар 99,2%-ке игеріп отыр. Ағымдағы жылы жергілікті бюджеттерге берілетін нысаналы трансферттердің жылдың сомасы 545 миллиард теңгені құрайды. Есепті кезеңге оларда 56 миллиард теңге бөлінді. Жергілікті атқарушы органдары 97%, яғни 54 миллиард теңгесін игерді. Өткен екі айдағы бюджеттің атқарылуының қорытындылары осындай көрсеткіштермен сипатталады. Ағымдағы жылдың бюджетінің теңгерімді атқарылуын қамтамасыз ету барысында Қаржы министрлігі кірістердің толық түсуі үшін тиісті шараларды қабылдайды. Мемлекеттік органдармен бірлесіп әрі қарайда бюджет қаражатының атқарылуына онлайн мониторингті жалғастыратын болады.